Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Әділ сот болмаса, өзін тағы өртемек. Астанада жоғарғы соттың алдында өз-өзіне қол жұмсамақшы болған Жақсыгүл Бөкенова райынан қайтпай отыр. Туған ағасы жазықсыз сотталып жатыр деген ол, бауырын соттатып жатқандар ардың құнын емес екі бөлмелі пәтерді даулап жүргенін айтады. Ал жоғарғы сот апелляциялық сот өтпейінше жағдайға араласпаймыз деп отыр. Тараптарды Ербол Тұрымбет тыңдап келді. Ашуға болыққан Жақсыгүл Бөкенованың әлі шері тарқамаған. Туған ағасының 10 жыл жазаны жазықсыз арқалағанына сенімді. Бір дәлел болса, менің ағамның соны істеді деген, мен соған көнер едім. Мен жоғары соттың алдына барып, өзімді өлтірмекші болмас едім. Мен бұны ашынғандықтан істедім. Әлі де істеймін. Егер әділдік болмаса, әлі де істеймін. Өзіме қол жұмсаймын. Астанадағы 19-132 әскери бөлімінің аға сержанты Қуаныш Бөкенов әскери салада келісімшарт негізінде 10 жылдан аса қызмет етіп келеді екен. Былтыр қайнағасының қызы 2015 жылы кәмелетке толмаған кезімде мені зорлады деп арыз жазып, соның ақыры 10 жылға сотталып кеткен. Өзінің айтуынша, ағасы Қуаныш ондай бәлені жасамаған. Ол кінәсін мойындаған жоқ. Потому что ол істеген де жоқ. Ол айтты, мен ол істі істеген жоқпын. Менің да қызым бар. Мен оған айтады, қызымдай қарадым. Бірақ мен сол пәтер үшін маған солай жала жауып, істіп мені отырғызады деп ойлаған жоқпын деді. Сотта солай айтты. Даулы пәтер мына үйде. Қуаныш Бөкенов мемлекеттен өтемақы алу үшін басындағы пәтерін қайнағасының атына жазған. Жақсыгүлдің ойынша сол қайнағы пәтерді алып қалу үшін қызымен ақылдасып, сержанттың үстінен арыз түсірген. Сержант соның негізінде сотталған көрінеді. Бұл 34 жастағы Жақсыгүл Бөкенованың кешегі наразылығы. Үкімге келіспейтіндігін жоғары соттың алдында осылай дәлелдемек болыпты. Ол жанармайды үстіне шашып, сіріңкені тұтатқалы жатқанда тәртіп сақшылары ұстап алған еді. Ал жоғарғы сот өкілдері Асанов қабылдап, мәселеге араласу үшін іс біраз сатыдан өту керек дейді. Жақсыгүл Бөкенованың туыстары, тараптары жоғарғы сотқа шағымданған жағдайда, апелляция сатысында бұл іс қаралған жағдайда, ол осы іске қатысты жоғарғы сот өзінің құқықтық бағасын беретін болады. Әзірге бұл істің жабық сот процесіне байланысты болғандықтан, біз ешқандай да бұл іс бойынша істің мән-жайына қатысты құқықтық баға бере алмаймыз. Ал Жақсыгүлдің әділдік жеңеріне үміті аз. Мен апелляционный сот төрағасынан жібермекші болды. Олар бір мекемеде отырады. Бір мекемеде отырады. Мен оларды көрдім. Бәрі бірге шай ішеді сол судьямен. Олар бір-бірінің шешімін жоққа шығармайды. Сол үшін мен оларға сенбеймін. Кабинетінің түбінде болған айғайдан жоғарғы сот төрағасы Жақып Асанов хабардар екен. Алайда алдына жылап келген әйелге көмектесетін әзірше қауқары жоқ. Өйткені үкім әлі апелляциялық сатынан өтуі тиіс. Ал ағам сүттен ақ судан таза деген қарындасы бұл сотқа да сенбейді. Бірақ шағым түсіруге дайындалып жатыр. Ербол Тұрымбет, Саят Тастанов және Алексей Ганашилин, КТК Астанадан.